Қайырлы күн, қадірменді көрермен, эфирде сырласайық бағдарламасы. Хабар жүргізушісі мен Жанерке Халиолла. Бүгін біздің қонақжай студиямыздың төрінде құрмет белгісі орденінің иегері, еңбек ардагері Сейтқалиева Софья ханым. Студияға қош келдіңіз, Софья ханым. Қош келдік. Атырауға қош келдіңіз. Сізді күлмен қарсы алуды жөн көрдік. Рахмет, рахмет. Атырауға жиі келіп тұрыңыз дегенмен туған жеріңіз. Өте әдемі. Софья ханым, сіз Ташкентте электроинженер мамандығын тәмамдадыңыз. Иә. Неліктен бұл мамандықты таңдап едіңіз? Енді қалай айтуға болады. Мектепте оқып жүргенде адам енді баланың өзі сол бағытталады ғой, иә, жаңағы гуманитарлық пәндерді жаратады, иә, болмаса жаңағыдай әлгі есеп, физика, техника мамандығы. Сонымен жаңағы математика, физика пәндерінен өте жақсы көретінмін и жаңағы үлгерімім де жақсы болды өте. Мектепті жақсы бітірдім. Бірақ енді балалық шақта адам аса бір керемет қай мамандығын алатын белгілеу қиын ғой. Сондықтан сол мектепті бітіргеннен кейін енді сол бір инженерный образование керек шығар деп ойлап сол. Бәлкім сол уақытта қоғамның да сұранысы сол болған шығар. Ол мезгілде енді әрине, ол мезгілде сол жаңағы техниктар, инженерлер, жаңағы мастерлер жақсы, ол мезгілде өндіріс жақсы бағытталған еді ғой, иә. Соған байланысты енді сұраныс та болды. Ташкентте оқу екінің бірінің қолына бұйыра бермейтін бақыт қой. Иә, ол сөзіңнің жаны бар, неге десең, ол мезгілде техника вуздарына түсу жеңіл болған жоқ, соның ішінде қыздар аз болды. Мен енді сол аз қыздың ішінде барып түсіп, сол автоматика, телемеханика, байланыс факультетін бітіріп, мамандық алып, осы темір жол саласына келіп, жаңағы диспетчерская централизация дейтін болды, диспетчерлік орталық. Сол жерде жұмыс істедік. Мамандығым ұнады өзіме. Студенттік шағыңызға саяхаттайықшы? А? Студенттік шаққа саяхаттар жасап. Ол енді студенттік шақ болғанда мен ол мезгілде түсуін түскенменен семья жағдайымда ауыртпалықтар болды. Мен бастауын бастап, сосын сырттай бітіруге тура келді. Оның алдында мен Алматыдағы үстемір жол техникумын немен отличиемен бітіргенмін. Сосын маған сырттай оқу қиын болған жоқ, жеңіл болды. Сондықтан институтты да жақсы тамамдадым, техникумның базасы жақсы болды. Сондықтан солай. Ол кездегі ұстаздарында талабы мықты болған шығар, иә? Талап әрине, әрине, әрине. Ол енді сол мезгілде біздің группада қазақтан жаңғыз мен болдым. Енді орыстар, сол жергілікті ұлт жан жақтан. Ол Ташкент институты, ол мезгілде темір жол институтының бір 4-5 институт болды, солардың бетікұстарының біреуі болды. Алдағы институттардың біреуі болды. Соған енді сол сұп тамамдап. Ана бір әлгі студенттік қатынас болған жоқ ол мезгілде. Барасың, соларды сессияны тапсыру. Ол мезгілде қалай деп айтып олады. Қазіргідей жаңағы бір шығып, демалып, серуендеу деген бізді ойымызға кіріп шығатын зат болған жоқ. Ол уақытта тек қана оқу. Оқу, мамандық алу, иә, мүмкіндігінше сол ауыртпалық салмау, өзің талаптанғаныңа жету. Сондай мақсат болды ғой енді жастарда. Оқуды тәмамдаған соң еңбек жолын қай жерден бастадыңыз? Бөлімше темір жолдан секілді? Темір жолдан бастадым, иә, осы ол мезгілде Гурьев бөлімшесі ғой енді, Қазақ темір жолының Гурьев бөлімшесі. Соған келдім, сонда жаңағы диспетчерлік орталықта жұмыс істедік. Біз анау пойыздардың жүрісін қадағалап отырдық. Светофордар да ашу, ол енді бәрі автоматикалық болды. Автоматика сол мезгілден енген зат қой енді. Басында біздер болдық. Одан кейін еңбек жолын қайдан жалғастырдыңыз? Одан кейін сол темір жолда белсенді жақсы жұмыс істеп жүргеннің арқасында мені профсоюздың съезіне делегат қылып сайлады. Мәссаған. Темір жолшылардың 24-ші съезі болды Алматыда.
соған жағы мені делегат қылып, онда енді ұздай жаспыз. Сол теміржол съезінен Москваға 15-ші съез профсоюзовқа жаңа сайландық делегат болып. Сонымен облыстық делегация 5-6-7 адам сонда қатынасып, содан келгеннен облыстық жаңаға жұртшылықпен кезесу болады ғой. Апқымда жаңа. Сонда жаңа мені ең жас делегатсың деп, сөз сөйлейсің деп тапсырма бермейме. Сонда енді шамам келгенше дайындалып, теміржолдағы жаңа ағаларым менен ақылдасып, нетіп сөйледім. Сонда енді көзге түсіп, ол мезгілде жаңағы Саламат Мұқаш деген апком партияның бірінші қатшысы болды. Сол кісі енді тапсырма беріпті. Артынан естейм ғой енді. Мына баланы өсіру керек деп. Бірнеше жерде жұмыс істегенсіз сіз? Бірнеше жерде жұмыс істегенсіз? Көп жерде жұмыс істедім. Біз ол мезгілде бізді жаңағы қазіргідей жұлып алып, сразу кабинетке отырғызбайды. Біз өткізген саты өмір бойы сол жаңағы тәжірибеміз содан жинадық. Содан енді темір жолға тапсырма берген, мен ол мезгілде даже партия мүшесі емеспін. Сол жаңа бастаушы ұйымның партсекретары құрсауымнан қалмай мен жаңағы партияға өткіздік. Өттім, енді әлгі қазақша айтамызға құрсауымнан қалған деген емес, енді ол кісілер айтқаннан кейін әрине мен өттім. Сосын жаңағы ол мезгілде теміржолда тек жұмыс емес, комсомолдық ұйымда жаңағы бүткіл шараларын бәрін бірге өткіземіз, қызық болатынды. Сосын сол апком комсомол қалды жұмысқа мені. Онда бір жыл жұмыс деп, комсомолдың енді әлгі аппаратының жұмысының енді біз көрген жоқ, біз білмейміз, тәжірибеміз жоқ. Кішкене қиындау болды. Барғаннан кейін енді менің жаңағы әлгі сөз сөйлегенім ағарған шығар, доклад выступленияларға отырғызып қойды. Сосын енді өзім жалындым, менен темір жолыма кетейінші деп. Өзімнің мамандығыма оралған керек. Сосын бір жылдан кейін мені жіберді, қайдан темір жолға оралдым. Онда жаңа райпрофсоюз деген районный профсоюзный ұйым. Соның комитетінде секретарь болып сайлады. Председатель, қатшы, бухгалтерия, көп аппарат жоқ сол жаңаға. Сонда шылдай жұмыс істедім. Сол бүткіл темір жолдың бойындағы жаңаға профсоюзны емдардың қағаздарын реттеу, олардың жаңаға мәжілістерін өткізу, дайындалу, көмектесу деген сол жұмыстардың бәрін мен енді оған дейін мен қоғамдық жұмысқа қатынаспаған адаммын, енді содан үлкі тәжірибені сол жерден алдым. Одан кейін сол қайтадан апком шақырып мені. Сол 27 жасымда Ендір ауданының партия комитетіне жіберді хатшы қылып. Сол сау болсын, ол кездегі ағаларымды мен әлімге шейін есімнен қалмайды. Енді балдарындай адаммын, кәдімгі қарсалып, сол жұмысқа мені үйретіп, жыл жарымдай сонда жұмыс істедім қатшы болып. Онда мені жаңағы идеология саласының қатшысы бар екен, мені жаңағы өндіріс саласын көріп ететін жаңағы қатшы қылып қойды. Сол мектептердің құрылысы, жаңағы рудниктердің жұмысы, партияның жаңағы басқару жүйелері сол немен айналыстық. Біз тек қана партия жұмысымен сол жаңағы мектептің салуына да қатысып, сол құрылысты қадағалап, контроль жасап, сөйтіп, сонда жұмыстармен айналыстық. Сол ауданға барғанда сол үлкен ағаларымыз райкомның бірінші қатшысы, райисполкомның жаңағы председателі бәрі енді әкемдей адамдар жақсы қабылдады мені, көбіне үйретті, менің жаңағы
бұл құлықтарымды реттеп отырды, жол сілтеп. Аппарат өте ол мезгілде жақсы тәжірибелі аппарат болды. Солардан бәрінен үйреніп, жақсы болған жоқ, жаман болған жоқ, жақсы тәжірибе алып шықтым. Ол кездердегі қоғамның ахуалы қандай еді? Қазіргімен салыстырып қарағанда. Ол мезгілде қоғамның ахуалы өте жақсы болды. Сондай ауыз бірлік, қалай деп айтуға болады енді, болашаққа сенім өте жақсы болды. Енді, мысалы, күрт өзгеріп кетеді екен, осы саясаттың біз өзгереді екен, я болмаса бір, қандай да болмаса бір қиыншылық болады екен деп ойлаған жоқпыз біз. Бірақ та енді солай келді ғой бір шамаға дейін. Партияның, комсомолдың авторитеті ол мезгілде күшті болды. Қазір енді ол заман өткеннен кейін әр түрлі айтып жатыр ғой. Бірақ оның шындығынан, шындығы көпті өтірігі енді аздау, иә. Бір кездері? Ол әр сатыда, өмірдің әр сатысында да кездеседі ғой. Ол қылықтар, олмасы кем кетіктер. Оны бетікістауы болмайды. Негізінде партия комсомолдың бағыты өнше дұрыс болды деп есептейм мен өзім. Жас өспірім, мысалы, мектептен бастап тәрбиеленді, бір бағытта ұйымшылдық болды, тәртіп болды, бағыт болды. Ол мезгіл мен, мысалы, өзім өміріме, тәжірибеме ризамын. Бір кездері сіз Атырау облыс әкімінің орынбасары болыпсыз. Енді соған дейін келдік. Сол комсомол жұмысында жүріп, партия жұмысына ауыстық. Одан кейін жаңағы мені бірінші қатшы, облыстық комсомол ұйымының бірінші қатшысы болып сайлады. Одан кейін жаңағы ол мезгілде жаңағы тәжірибеден қатар оқытатын еді. Білім бағытын көтеретін еді. Сонымен Москвадағы академияға жүрді мен оқуға, орталық комитеттің жанындағы академия онда. Соны тамамдағаннан кейін сол аппаратта жұмыс істедім осында, облыста. Одан кейін жаңағы ЦК-ға шақырды мені. Сол ЦК-да сектор бөлімінің басшысы болып жұмыс істедім. Содан кейін сол ЦК-да жүргенде жаңағы саясат өзгерді, бірінші қатшымыз өзгерді, Колбин деген жолдас келді, сол бізді аппараттан сосын жаңағы райкомдарға наместа дейді ғой, сол жерге жылдама берді. Әуезов ауданында, Алматының Әуезов ауданының райком партияның екінші қатшысы болып жұмыс істедім. Енді бер жағында одан кейін жоғары кеңес министрлер кабинетінде жұмыста болып жүргенде, сол мұнда Рекен Чердабаев, Рабель Тәжігерейш комсомолда енді біздер жұмыс дегенде, ол кісі партия жұмысында, ғарком партияда болды, мен апкомда жұмыс дегенде. Сол кісілер енді сұртымыздан білет аппаратта жүргенде шақырды. Сөз салып, сол енді ондай кісілер шақырып жатқанда, елге шақырып атырғанда, қалай енді үйлі баранды басқа ұжы тәжірибең болса да, міндетің болса да, ойланып-ойланып, елден қашуға болмайды, келдік, жұмыс істедік. Сол мезгілде жаңағы әкімнің орынбасары болып. Бұл қай жылдар еді? Жаңа айттым ғой, 96-98-де кеттім мен. Сол жыл жарым, екі жылға толмай кету. Және сол ең әлгі жекешелендіру кезінің басталуында болдық. Ол мезгілде қалықты күл бізді түсінеге оймаймыз ол саясаттың. Бізге отырып жаңаға ол бұлай болады деген де басшылар болған жоқ.
Енді мына қоғамдық саланы басқарып жүргеннен кейін сол саланың жаңағы әлгі детсадтардың, медицинаның жағы, фельдшерский, акушерский пункттардың әлгі деге келетін жекешелендіруге келетін объектілердің бәрін жаңағы босатуға тырысты ғой ол мезгілде. Соған енді біз саясаттың анандай жаңа жекешелендірудің негізін түсіне қоймай, соларды жаңағы таратпауға тырысып, өзің салаңға тартып жаңағы сол бағытта жұмыстауға тырыстық. Ол енді сол мезгілдің саясатына түсінбеген шығармыз, келмеген шығар. Бізден кейінгі жаңағы более икімді адамдар келді. Сонымен енді сол үйренген Алматымызға қайтып бардым. Онда енді мен біледі, менің іскерлігімді, басқа қасиеттерімді далада қалған жоқпыз, сонда да жаңағы. Алматыда Әуезов аудандық партия комитетінің екінші хатшысы болып та жұмыс жасаған кездеріңіз болды. Енді қазіргі таңда заман өзгерді, жастардың жүріс-тұрысы да басқа, мәдениеті де басқа. Сол кездердегі кезеңдермен салыстырайықшы. Бұрынғы жастар мен қазіргі жастардың айырмашылығы қандай? Сіз енді көрдіңіз ғой ол замандағы жастарды. Әрине. Өзіңіз де сол заманның жасы болдыңыз. Иә, әрине, әрине. Енді жастардың қай кезде болса да жалпы табиғаты белгілі ғой енді ол. Енді білімге, жаңағы алға талпыну деген сияқты, оның бәрі дұрыс, адам қасиетіне өте ұнамды қасиеттер. Бірақ та енді заманның өзгеруіне қарай саясат та өзгереді, жастардың жаңағы сол саясатты қабылдау қабілеттері, басқа да сұраныс, жаңағы өзің айтқандай. Бәрі де өзгергеннен кейін әрине ол жастардың бағыты да өзгереді, кішкене өздерінің жаңағы қоғамды қабылдау қасиеттері де өзгереді. Енді жастарды алай-былай деп жамандауға болмайды негізден, үлкендерге байланысты. Қалай оларға бағыт береміз, солай жастар бағытын алады. Бірақ енді жалпы дүниежүзілік бағыттан да қашып кете алмайды, қандай мемлекет болмасын. Сол енді жалпы ағымменен жастар қазір енді басқа, ерекше, еркін. Ол мезгілде де еркіндік болмады деп айта алмаймын, еркіндік болды, ол басқа еркіндік болды. Сол жаңа бағытқа байланыстырып, бағыттан шықпай, ол мезгілде де еркіндік болды, ол мезгілде де өте тамаша болды жастардың жаңағы мезгіл өткізуі, білім алуы, сапа жүйесі. Ал енді қазірде мүмкіншілік көп. Жастарға, иә, кез келген дүниеге қол жеткізу оңай ғой. Әсіресе білім алу, бірақ оған енді әрине әлгі материалдық база керек қазір, сол кедергі болады. Бәріне бірдей қол жеткізу мүмкіндік болмай тұр. Ал даже мүмкіндік болғанда да, мамандық алғанда да сұраныс жоқ көбінесе. Жастар жақсы-жақсы білім алып келген жастарға дейін жұмыссыз жүрген жағдайлар болып атады. Енді соған қарағанда енді сол мемлекет сол жүйені дұрыстап, бағыттап, сол жастарға бағыттап, енді түзелер деген үміт бар. Енді тек мен емес, жалпы халық біліп, енді 30 жыл бірталай заттан айырылып жатырмыз ғой. Енді бір бағыт болар деген үмітте халықта, бізде соның ішінде. Әсіресе жастарға, болашағымыз жастар, сондықтан әрине. Бүгінде енді мамандық таңдайтын кезде ата-ананың ықпалы көп болып кетіп жатады. Соның салдарынан бала өзі таңдаған мамандығында оқуға түсе алмай, ата-анасы таңдаған мамандықпен білім алып шығады. Бірақ оның түбі барлығының демеймін, кейбірінің сол мамандықты әрі қарай алып кетпеуіне жатады. Жұмыссыз жүреді, оқып шыққан дипломы босқа сандықта жатады дегендей.
Бұған сіз қалай қарайсыз, атана маман қарласу дұрыс па? Әрине, атана бағыт беру міндет. Бірақ қазіргі жастардың өздерінің едәуір сана сезімі бар. Жан-жақты жаңағы білем десе, өзі талпынса, оқып, соған түсінем десе, барлық мүмкіндік бар. Сондықтан әрине, адамның өзі жаңа беріліп, бағыттау керек өз болашақ өмірін. Ал даже сондай жағдай болғанның өзінде, әкешесінің жаңа бағдарына кетіп қалғанның өзінде де, әр мамандықтың жамандығы жоқ, мамандықтың жамандығы жоқ. Yeah. Сол алған білімменен бастап жұмыстап көру керек. Қай жұмыста да еңбектің арты қайыр деп айтады ол қалығымыз. Еңбектің жаман жақсысы жоқ. Ал сонда да жаңа ұнамай жатса, өмір алда жастардың. Басқа бағытқа оқып, үйреніп, қазір осы не көп, курс көп, кішкентайынан бастап, арғарай өзі жаластыруға болады. Сондықтан мен ойлайым, қазір барлық жағдайлар бар. Тек қана жаңағы әрине, жұмыс орнына жетіспей, сұраныс жоқ, сол жетпейді. Ал талпынуға жаңағы бірнеше мамандықты игеруге оған мүмкіндік бар менше жастарға. Қазіргі ренжігі болмайды о жағынан. Бүгінде жастар армандап түскен оқу орының және мамандығына түсіп алған соң қызығушылықтар басылып қалып жатады. Неге деп ойлайсыз? Сіздің пікіріңіз? Енді ол жаңа мен өзім тәжірибемді айттым ғой. Мектепті бітіргенде ол жаңағы кішкентайынан бір шынар адамдарға бір Алла бақыт береді. От бір мысалы ол, я бір сурет салуға керемет құштар, я болмаса тағы бір кішкентай машина жасауға бір құштар. Бір Алланың берген бір бағыты болады. Ал енді ондай болмаған жағдайда әрине, ондай да кездесу мүмкін, оқу орнына түсіп жаңағы ешкімді ешкім ұстамайды ғой. Тез ориентациясын тауып, бағдарын тауыпға меніңше мүмкіндік бар. Ешкім байлап атқан жоқ қой ешкімді. Сондықтан мен ойлайым. Бүгінгі таңда заманауи мамандықтар көбейді ғой. Блогер дейтін, я болмаса басқа да мамандықтың түрлері, бет әрлеуші дейтін мамандықтар бар. Жалпы сіздің көзқарасыңыз қандай? Бұлар енді шыны керек, өзіңіз бағана айтып өттіңіз, курстан өту арқылы оқып, нан табуға болады мамандықтар. Қазіргі заманның сұранысында осы мамандықтарда көп түсіп тұр. Оқу орнына түсіп, 3-4-5 жыл тұрып, оқу-оқитын студенттерге, жастарға қарағанда, көбінесе осы жаққа қарай бет бұратын жастар көп болып кетті. Ол енді заманның сұранысына қарай, ағымына қарай бәрі де керек зат. Ол мысалы қатып қалған еш нәрсе жоқ. Жалпы қоғамның жаңағы аяқ алысына қарай, сұранысына қарай дұрыс, бәрі де керек мысалы. Ол және бірталай тәжірибе алып, жақсы көздеген жетістіктеріне де жетіп жатыр. Бірақ қазіргі заман өте тез өзгеріп жатыр. Соған бейімделе білу керек жастар. Негізгі білімсіз болмайды бәрібір. Бәрібір оқу орнын бітіру керек. Тем более қазір енді цифровизация деп жатырмыз. Жалпы енді дүниежүзілік қоғамдық өзгерістерден қалуға болмайды. Сондықтан жастар әрине, ол енді табыс табу үшін, оқудар қарай жалғастыру үшін әрине қаражат керек. Сол үшін де бастапқыда мүмкін анау да керек болар, мынау да керек болар. Бірақ түпке келгенде білім керек. Сосын енді рыноктың бағытына қарай соны игеру ол өте жақсы тәжірибе. Мен де солай деп ойлаймын. Бірақ енді кейбір күнделікті мамандардың жақсы жағы да бар, жамандық жағы да бар, жаңағында айтқан блогерлық мысалы. Ол енді қазір енді телефонды ашсаң, ютубын болсын, басқасы болсын, әндерді жақсы да жаманында естіп атсын, көріп атсын. Оны қабылдау үшін үлкен жаңағы тәжірибе керек, түсінік керек. А жастарда ол енді өмір жаңа басталып атыр, ол енді тайыздау кішкене. Сондықтан
әрине, ол қиындау зат. Соны енді кішкене сараптау білу керек. Жақсын алып, жаман сұрып дегендей. Ол қай заманды да сол ғой. Ерте кезде, мысалы, сіздің кезіңізде дейікші, былайша тілмен айтқанда сварчик мамандықтар дейді ғой. Құрылысшы болады, я болмаса сылақшы мамандықтары, я болмаса басқа да мамандықтар сұраныс көп болатын. Екінің бірі сол мамандыққа түсіп жатса, мақтаныш көретін. Мен құрылысшы мамандығына түстім, мен сылақшы боламын, я болмаса мен көлік жөндеуші боламын деп. Қазіргіде жастар ондай мамандықтарға көп бет бұрмайды. Неге? Өйткені айтуға ұялатындай. Мен ол жерде жұмыс істесем қарапайым жұмысшы болып қалам дейтін жалған намыс бар оларда. Дұрыс айтасың. Ол мезгілде еңбек бағаланатын еді. Еңбек бағаланады. Сосын енді ол еңбекті жаңағы көрсететін өндірістер, жаңағы мекемелер өте көп болатынды. Қазір енді қалай деп айтуға болады? Еңбектен біз жастарды кішкене алшақтатып алдық. Өндірістердің бәрі жабылды, жаңағы қара жұмыстың көзі азайды, ауыл шаруашылықтан енді екібастан қысқарды, ауылдың жағдайы көріп өзгерді. Біз мезгіл жаңағы комсомолда жұмыс істегенде жастар мал өсіру бригадаларын жаңағы қалыптастырып, осы облыста мен комсомолға келгенде где-то 40 шақты бригада құрылған екен, 63-ке дейін соны көтеріп, ол мезгілде жастарға керемет жағдай жасайтындық. Жаңағы шабанның қасында 10 шақты бала сол жаңағы малды қарайды, барлық керектері бар, жаңағы моншасы бар ма, светі бар ма, музыкальный инструменттері болсын, кітаптары болсын, жаңағы жататын орындары бәрі жаңағы недегі кілеміне дейін барлық жағдай жасалынды. Зимовкасы, литовкасы жаңағы бәрі жылумен жүйелендірген. Ол мезгілде өте жақсы адамдарға жағдай жасалынады. Олар керемет бағытталып, сосын жаңағы ынталандыратын едік біздер. Мына жұмыстың жаңағы дәмін білгеннен кейін, түсінгеннен кейін, сендер жаңағы қалаған жоғары оқу бөлімі бола ма, орта оқу орны бола ма, путевка беріледі. Оқуға түсуге жаңағы жағдай жасалынады. Бағыт берілетін еді. Ал енді қазір әрине мынандай ортада кішкене үзіліс болғаннан кейін жастарға барғанда өндірісте керемет жаңағы айтишник болуын керек, я болмаса тағы оған балдардың бәрі қол жетіп жатқан жоқ ондай білімге. Ал жетпегендері жаңағыдай кедергі. Ал білімге жеткендерің жаңағы орын таба алмайды. Сондай неменен сосын енді айырмашылықты біліп жатыр ғой. Білім алған офистарда, компанияларда істейтін жастардың жалақысы қандай, қара жұмыста жүрген адамдардың жалақысы қандай. Қазір енді мына шеру жасап шығып жұмысшылар неге олар жаңағы көтеріс шығарып қозғалыс жасап жатыр, қайта-қайта айтып нені. Оның бәрі де сол еріккеннен емес, сол қиындық болғаннан. Оның бәрін жастар көреді, әрине жеңіл жағыңыз дейді. Бірақ өмірде, түк өтірін айтқанда өмірде жеңіл ештеңе болмайды. Қара жұмыс болсын, білім болсын, жаңағы мезгілше жұмыс болсын, қысқа жұмыс. Бәріне де ынта керек, жұмыс керек. Шыдам керек, көзім керек, еңбектену керек дейсіз ғой. Әр жұмыстан не құрлым тәжірибе жинақтайды жас. Сол құрлым жаңағы өзі сол жемеске жетеді. Тек қана адамға ойланысты. Ал енді оның қара жұмыс деп, мысалы енді айтайық өмірде, сантехник бар, тағысын тағы қара жұмыс, шыларсыз біздер өмір сүре алмаймыз. Барлығы керек, ол мамандықтар керек, өшіп кетпейді. Барлығы керек.
Арине, ну, конечно, разнорабочий, ананда техника, шетелде техника, пайдаланат, когда біздерді барып, күрекпінен, дуге, кім жақсы көреді, арине жақсы көрмейді. Ани бірдене не тұватыр. Түсінікті. Енді эфирмен соңына таяп қалған екен, жастарға айтар ақыл кеңесіңіз? Енді ақыл кеңесті қазір үлкендердің жастарға ақыл кеңес айту өзі өші қиын жағдай. Кейбірді қабылдамайды. Ақылда алатында бар, алмайтында бар. Кейбірді өзің ақыл үйретеді. Ой, ол заман кетті дейді. Қай заманды да менің айтадым, жаңа енді сөз барысында айтып жатырмыз ғой. Қай бағытта да, қай өмірде де, сол жаңа қай саясатта да еңбек керек, талпыныс керек, білім керек. Адамгершілік қасиет керек біріншіден. Адамгершілік қасиет керек. Өкінішке орай, мына енді өткен өмірі бізде бірталай жамандықтарды жапсарып алдық енді. Өтірік қайда да жақпайтын зат. Өтіріктің арты нағыл дейтін еді қазақта мақал. Бір тұтам дейді ғой. Иә. Өтіріктің арты бейнет ол. Оған күмәндан бауға болады. Не болғанда да сол жастарға айтатынымыз білім алу керек, тұрысу керек. Әр адам өз тағдырын өзі жасайды. Біз енді ол қай салда болсын, қай саясат болсын, болашақта да сол. Бірақ енді әрине жалпы дүниежүзілік бағытқа ориентир жасау керек. Мысалы енді баяғы жұмыстардың көзі қазір өзгеріп жатыр жаңағы айтқандай. Соған енді өзі бағыт-бағдар жасау білу керек. Түсінікті, иә. Қоғаммен бірге аяқ басу керек. Ешқашанда тоқтап қалмау керек. Иә, тоқтап қалмау керек. Софья ханым, студиямызға келгеніңіз үшін көп-көп рахмет. Атырауға келіп тұрыңыз. Біз сізді күтеміз. Рахмет. Мен енді жаңа өзің айттым, бірталай елден де енді елге келіп тұрамыз ғой, бірақ жаңа саясат бағытында, қоғамдық бағытында елден енді уже қол үздік деп айтуға болмайды, бірақ алшақтап кеткен адамдардың біреуіміз, бірақ енді әрине сағынамыз, әрине жанымыз ашиды. Сол әсіресе сол болашақ бағдарына біздер ойланамыз жаңағы. Сондықтан үмітті үзбейміз. Болашақ жақсы болу керек, болашақ жастардікі. Сондықтан мына келіп өзім көңілім керемет жақсы толып жатыр. Атырау көгал болып, жаңағы көп деген жақсы өзгерістер, мынау мезгілге сай, жастарға, елге, демалыс орындары өте жақсы өзгерістер болып жатыр. Рахмет. Жақсы қабылдап жатырмын. Өздеріңе де рахмет. Болашақта тек осыдан ары қарай өркендей береміз деп сенеміз. Рахмет, аман жүріңіз. Рахмет, рахмет. Өздеріңе де табыс тілеймін. Қадірменді көрермен, бізге берілген эфир уақыты осымен аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.